бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде жаналықтар студияда Алмас Мұсабеков. Армысыздар, бүгінгі күннің маңызды ақпараттары мыналар. Көлік тізгініне отырмаса да жүргізуші куәлігінен айырылып отыр. Қарағандылық жас азамат жол жүру ережесін бұзбаса да полиция оны сырттай 3 жылға көлік жүргізу құқығынан айырған. Шатырдан тамшылап аққан су тұрғындарды әбден әбігерге салуда. Пришахтинск елді мекеніндегі көп қабатты үйдің тұрғындары бірнеше мәрте өз күштерімен төбені ретке келтірсе де су тоқтар емес. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамына орай өңірдегі аналар мен қыз келіншектерді құттықтады. Сондай ақ көп балалы аналарға алтын алқа мен күміс алқа табыстады. Көлік тізгініне отырмаса да жүргізуші куәлігінен айырылып отыр. Қарағанды қаласының тұрғыны полиция қызметкерлерінің іс-әрекеті заңсыз деп шағымдануда. Жас жігіт жол жүру ережесін бұзбаса да полиция оны сырттай 3 жылға көлік жүргізу құқығынан айырған. Мәселенің мән-жайы тілші материалында. Олег Базаров әкімшілік полициямен соттасуға дайындалып жатыр. Құзыретті орган оның олын 3 жылға көлік жүргізу куәлігінен айырған. Олар бұл жағдай туралы тек жүргізуші санатын қосуға барғанда бірақ біліп отыр. Алайда бұл мәселеде шикілік бар. Жәбірленушінің жүргізуші куәлігі жоқ досы жол жүру ережесін бұзған үшін полиция тоқтатқанда өзін Олегпін деп таныстырады. Жол сақшылары бұл ақпараттың дұрыстығын анықтамай хаттама толтырады. Қазір бұл жағдаймен сот айналысып жатыр. Алайда үшінші отырыс өтсе де әлі ешқандай нәтиже жоқ көрінеді. И вот я назвался Базаровым Олегом Олеговичем. Өзіммен бірге құжаттарым болмағандықтан өзімді Олег Базаровпын деп таныстырдым. Полиция қызметкерлері алдымен жүргізуші куәлігінің бар екен базадан анықтады. Содан кейін жеке куәлігім сұрады. Мен өзімде жоқ екенін айттым. Олардың WhatsApp-ына әріптестері Олегтің жеке куәлігіндегі суретті жіберді. Ұқсастық барын айтты. Олегтің әкесі сот не себепті бүгінгі күнге дейін шешім қабылдамай жатқанын түсінбей Олег. Олегтің досы Сари де өз кінәсін мойындаған, тіпті көлік тізгінінде басқа адам болғаны да айғақталған. Ұзақ уақытқа созылған сот процесі отбасының қалтасына да салмақ салып отыр. Жас жігіт үшін көлік табыс көзі саналған. Мы теряем 3 года. Біріншіден 3 жылымызды жоғалтып отырмыз. Екіншіден бұл біздің табыс көзіміз ғой. Олыма жүк көлігіне отыру үшін жүргізуші санатын алып берейін дегенмін. Енді мәселенің мән-жайы қашан анықталатын белгісіз. Осы мәселеге қатысты облыстық полиция департаменті толық жауап қайтармады. Тек аталған факты бойынша қызметтік тергеу тағайындалғаны мәлім. Бұл азаматқа қатысты тиісті әкімшілік хаттамалар толтырылып, ол соттың шешімімен негізделді. Бүгінгі таңда 22 жастағы әкімшілік құқықты бұзған азаматтың әкесінің арызы бойынша қызметтік тексеру жұмыстары жүргізілуде, қорытындысы бойынша арызданушы хабардар етілетін болады. Әсіресе арызданушының ашуын келтірген жайт полиция қызметкерлері сотқа жалған түсініктеме берген. Тәртіп сақшылары көлік тізгінінде Олегтің өзі болғанын айтқан. Соттың шешімін енді жоғары сот қана өзгерте алады. Ажырқын Сесен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шатырдан тамшылап аққан су тұрғындарды әбден әбігерге салуда. Пришахтинск елді мекеніндегі көп қабатты үйдің тұрғындары бірнеше мәрте өз күштерімен төбені ретке келтірсе де су тоқтар емес. Бірнеше күн жарықсыз отырған жандар төбеге күрделі жөндеу жүргізу керектігін айтып дабыл қағуда. Ал қомақты қаржыны кезекті мәрте жинауға зейнеткерлердің мүмкіндіктері жоқ. Міне шатырынан су сорғалап ағып, тұрғындардың шыдамын тауысқан Пришахтинск елді мекеніндегі нөмір 3-ші үй осы. Халық қанша қаржымен күшін жұмсаса да, төбеден аққан судан арылар емес. Дәл осы көп қабатты үйдің 5-ші қабатында тұратын Вайс Валентина мен Ольга Викторовна бүгін қандай жағдайда тұрып жатқандарын қынжыла айтады. Тұрғындар 3 жыл қатарынан шатырды жөндетуге жалпы соммасы 170 мың теңге жұмсағандарын да тілге тиек етті. Сначала не бежала, потом... Мен бұл пәтерде 2003 жылдан бастап тұрып жатырмын. Бастапқыда мұндай болмаған, тек соңғы жылдары тамшы су қатты ағатын болды. Бірнеше рет жөндеу жұмыстарын жүргізсек те болмады. Енді не істерімізді білмеймін, мына пәтерде тұру мүмкін емес. Бұл мәселеден тек 5-ші қабаттың тұрғындары ғана мезі болған. Төбеден аққан су пәтер ішін адам төзгісіз жағдайға жеткізген. Дымқылдан бір пәтердің қабырғалары көгерсе, ал екінші баспанада тамшының салдарынан жарық сымдары жанып кеткен.
Ну вот пока антенны. Осы шатырдан аққан судың кесірінен бірнеше күн жарықсыз отырдық. Жаңбыр жауса және қар ерсе болды. Көретін күніміз осы. Төбенің қарын тазаладық, сонда да тамшы су тоқтар емес. Өздеріңіз көріп тұрғанда үйге жөндеу жұмыстарын жасауға мүмкіндік жоқ. Жөндеу жұмыстарын жүргізбес бұрын шатырды ауыстыру керек. Оған біз сияқты зейнеткерлердің күші де қаржысы да жетпейді. Сонда яғы зейнеткерлер бірнеше мәрте пәтер иелері кооперативнен де көмек сұрағандарын жасырмайды. Алайда бұл аталған ұйымнан еш қайыр болмаған. Это частная собственность жильцов. Шатырдан бастап жертөлеге дейінгі жер баспа иелеріне тиесілі. Сол себепті біз бұл мәселеде ешқандай көмек көрсете алмаймыз. Біздің қолымыздан келмейді. Бұл жұмыстардың барлығын тұрғындар өздері жасау керек. Пәтер иелері кооперативінің өкілінің айтуынша, Пришахтинск елді мекенде мұндай жағдайдағы үйлер аз емес. Сондай-ақ Паулина Малиева бұл мәселе бойынша мемлекетте ешқандай көмек бере алмайтындығын да атап өтті. Айдар Дәуренұлы, Аманқожаның Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов халықаралық әйелдер мейрамына орай өңірдегі аналар мен қыз-келіншектерді құттықтады. Сондай-ақ көп балалы аналарға алтын алқа мен күміс алқа табыстады. Әйелдер қауымы аймақ басшысымен пікір алмасып, өз саласында атқарып жатқан жұмыстарын баяндап, ұсыныс пікірлерін айтып өтті. Облыс әкімдігіндегі жиынға бүгін шенеуніктер емес, өңірдің нәзік жандар жиналды. Аймағымызда 724.300 әйел адам бар. Бұл облыс халқының 52%-дан астамын құрайды. Осынау жандардың ішінде 300.900-і әртүрлі қызметте еңбек етуде. Олар ауыл шаруашылық, экономика, мәдениет, ақпарат түрлі салада өңірдің өркендеуіне атсалысып жатыр. Облыс әкімі Ерлан Жақанұлы жиналған қауымды төл мерекесімен құттықтап, осы аналар мен белсенді қыз-келіншектердің арқасында қоғамның дамып келе жатқанын атап өтті. Қазақтың бір әдемі сөздері бар ғой. Әйел мен құның өлшенер, Құдайдан кейін сол шебер деп. Мен ойлаймын, осы бір ғажап, бір керемет айтылған сөз. Мен толығымен осы сөзге қосыламын. Осы көктемнің әдемі, шуақты келген мерекемен сіздердің мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Зәурен Төлеубай 74 жаста, алтын алқа иегері, мерекеге Жезқазғаннан келген, мектепте мұғалім, балабақша директор болған. 1986 жылдан кейін Жезқазғанда қазақ тілі қоғамы құрған жандардың бірі. Зейнетке шыққан соң әжелер ансамбль жасақтап, осы уақытқа дейін сол ансамбльді басқарып келеді. Жезқазғанда ұлттық өнер мен салт-дәстүрімізді насихаттауға ықпал жасауда. Халқымыздың санын көбейтіп жатқан аналарға жасалатын қамқорлық, олардың балаларына жасалатын қамқорлық. Адамдарға жасалатын, үй жоқтарға жасалатын қамқорлық. Және кәсібін ашқысы келген кісілерге кәсібін ашуға жеңілдік жасалады екен. Осылардың барлығына біз аналар қуаныштымыз. Және соны құптаймыз да, шамамыз келгенше көмектесеміз де. Кездесуде сөйлеген жандар ана мен баланың жағдайы, әлеуметтік, ауыл шаруашылық салаларында атқарып жатқан істері мен ұсыныстарын тілге тиек етті. Сондай-ақ жиында қаламызды абаттандыру мәселелері де тыс қалмады. Шара соңында аймақ басшысы көпбалалы аналарға алтын алқа мен күміс алқаларды тапсырып, мереке иелеріне сыйлықтар сыйлады. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 1 сәуірден бастап атаулы әлеуметтік көмек мөлшері өзгереді. Атаулы әлеуметтік көмек отбасы шығыны 20789 теңгеден төмен болған жағдайда ғана тағайындалады. Жаңа формат бойынша құжаттар 2019 жылдың сәуір айынан қабылдана бастайды. Атаулы әлеуметтік көмек көлемін есептеуге қатысты барлық сұрақтары бойынша WhatsApp және Telegram мессенджерлері арқылы білуге болады. Сондай-ақ атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау үшін қажетті құжаттар тізімі қысқарды. Енді жеке куәлік болса жеткілікті. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау кезінде еңбек ақы мен қосалқы шаруашылық табыс қана ескерілетін болады. Осыған дейін қоса есептелген көп балалы отбасыларға берілетін және алтын алқа, күміс алқа мен марапатталған аналарға берілетін жәрдемақылар, мүгедектік бойынша берілетін жәрдемақы мен шәкіртақы енді ескерілмейді. 1 сәуірден бастап жәрдемақы көлемі өседі. Осыған дейін 14849 теңге төленсе, енді бұл сомма 20789 теңгені құрап отыр. Атаулы әлеуметтік көмек көлемімен қатар алушылар саны да артып отыр. Қарағанды облысы бойынша 20000-нан астам адам жәрдемақы алады деп күтілуде. Бұдан бөлек көпбалалы отбасыларға жаңа бизнес идеяларын жүзеге асыру үшін 505000 теңге көлеміндегі мемлекеттік гранттар беріледі.
Үйде әлеуметтік жұмыс орындары ашылып, көп балалы аналар мен мүгедек балаларды тәрбиелеуші аналар үшін сұранысқа ие мамандықтар бойынша қысқа мерзімді оқулар ұйымдастырылады. Ал 1-ші шілдеден бастап 6100 адамға мүгедек бала күтімі бойынша төленетін жәрдемақы көлемі өседі. Жәрдемақы жиын автоматты жанару арқылы көтеріледі. Сол себепті құжат жинау немесе келу қажет емес. Ал елбасының тапсырмасымен аймағымызда тұрмысы төмен отбасыларын жағдайын анықтау мақсатында мобильді топ жұмысын бастады. Абай ауданының жұмыспен қамтуды үйлестіру орталығының мамандары да ауылдарды аралады. Онда мобильді топ мүшелері аз қамтылған көп балалы отбасылардың тұрмысымен танысты. Оларға жаңа әлеуметтік заң аясында жәрдемақы алу, жұмысқа тұру жолдарын түсіндірді. Алтын Жураева да көп балалы ана, 4 баласы бар. Кішкентайы әлі жас болғандықтан өзі декретте, жолдасының жалақысы аз. Осы күнге дейін жарының жалақысы мен мемлекеттен алатын әлеуметтік көмек күнкөріске жетпейді екен. Енді жаңа өзгерістерден үлкен үміт күтеді. Мен әлеуметтік төлем алып тұрамын. Көп балалы анамын. Айына 10500 теңгеден 18 жасқа дейін алып тұрамын. Кейінгі нем әлеуметтік төлем асыпетін 30000 жәрдемақы алып тұрам. Жолдасымның айлығы қаржысы айына 30000-нан келіп тұрады. Топар қаласындағы тағы бір көп балалы ана Индира Диянованың отбасында да 4 бала бар. Үлкені 9-да, кішкентайы 5 жаста. Мамандығы бойынша ол бағдарламашы. Алайда мамандығымен жұмыс істеуге мүмкіндігі болмаған. Жұбайы түзету мекемесінде бақылаушы болып жұмыс істейді. Көмек ретінде түсінгенім 91006 ай көлемінде көмек болады. Оның алдында алып жүрген 10000 ғана, 10500 теңге, 4 балалық қалып жүрдім, жолдасым ғана жұмыс істеді, мен үйде отырдым. Енді атаулы әлеуметтік көмек тағайындау жұмыстары жаңа форматта жүргізіле бастады. Абай аудандық жұмыспен қамту орталықтарының мамандары аулаларды аралап, 600-ге жуық отбасыға барған. Олардың тұрмысын денсаулығын анықтап, әлеуметтік карта жасады. Шара аясында аз қамтылған көп балалы отбасыларға тиісті деңгейде әлеуметтік көмек алуын түсіндіріп, жұмысқа тұруға ықпал жасайды. Біз бәрі ауылдарда, бәрі аудан бойынша көп балалы аналардың үйлеріне барып, олардың жағдайын сұрап, қалдарын біліп, кімге жұмыс керек екен, кімге әлеуметтік көмек керек екен барып білдік. Бәрі үйлерді араладық. Енді бұрын бізде 200 адамның қатарда алатын болса әлеуметтік көмек. Енді біздің санамыз бойынша 1-ші шілдеден бастап 2000 адам алатын түрі бар. Бүгінде Топар қаласында 676 көп балалы отбасы бар. Олардың 36-сы тұрғын үй кезегінде тұр. Енді атаулы әлеуметтік көмек алу бойынша жаңа заң күшіне енгенде көп балалы аналар тегін білім алу үшін гранттар алуға, қалалық қоғамдық көлікте тегін жүруге құқылы болады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының полиция департаменті аяулы аруларын 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен құттықтады. Мерекелік шара барысында офицерлер нәзік жанды тәртіп сақшыларына концерттік бағдарлама дайындаған. Сонымен қатар қызметте үздік нәтиже көрсетіп, елеулі еңбегі сіңген шейінді аруларға мадақтамалар табысталып, медальдар тағылды. Ғалия Әбілдина полиция қызметіне өмірінің 25 жылын арнаған ерен тұлға. Нәзік жанды әйел зат үшін мамандығы қиындық туғызса да батылдық пен жігерін байқата білген тәжірибелі тәртіп сақшысы өз ісіне тиянақты екенін айтады. Бүгінгі күнге дейін мыңдаған қылмыстың әшкере болуына септігін тегізіп, адал еңбегі үшін министрлік мадақтамасымен марапатталды. Осы көктем мерекесі қарсаңында барлық аруларды келе жатқан мерекелермен құттықтаймын. Отбасыларында береке, бірлік болсын, отанымыз тыныш болсын, мереке құтты болсын. Бір құшақ гүл шоғын қолдарына жиған темір талапты арулардың нәзік болуларына мамандықтары еш кедергі жасамайды. Сондықтан осынау ерекше күні аяулылар құттықтаулар мен мақтау сөздердің астында қалды. Сонымен қатар қатаң тәртіпті қызметте тынымсыз тер төккен жандардың ерен еңбектері де елеусіз қалған жоқ. Ішкі істер министрлігінің атынан 32 тәртіп сақшысы мадақтама мен медальға ие болса, облыстық департамент басшылығы 374 полиция аруын алғыс хаттармен марапаттап, ақшалай сыйлықтар табыстады. Бүгінгі күні біздің арамызда бірталай біздің қарындастарымыз, арулар бізбен бірге қатар жұмыс істейді. Сол кісілерге алғыс айтамыз. Көңіл көтерілі осындай жағдайда. Сондай-ақ отбасына түтін түтетін қана қоймай, қоғам тыныштығын жолында атқарған еңбектеріңіз үшін сіздерге зор алғыс айтамыз.
Мерекелік шара полиция қызметкерлерінің қатысуымен болған концерттік бағдарламамен жалғасын тауып, ерекшелене түсті. Жиынға қатысушы арулар осында ерекше сый-құрметке ие болғандарына дән риза екендіктерін айтады. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысының ғылыми техникалық құжаттама жөніндегі архив мамандары халықаралық әйелдер күні қарсаңында аймағымыздың дарынды спортшы қыздарымен кездесті. Дөңгелек үстел барысында Әлия Молдағұлова атындағы олимпиадалық резервтік спорт мектеп интернаты және колледжінің тәлім алушылары өздерінің жеке жетістіктерімен күнделікті өмірлерінде болып жатқан қызықты оқиғаларымен бөлісті. Гаухар Түлебаева 7 жасынан бастап акробатикамен шұғылданады. Спорттың бұл түрін таңдауда анасының зор септігі тиген. Бүгінде талантты спортшының еншісінде Азия және әлем чемпионаттарының жүлделері, халықаралық жарыстардың бірнеше дүркін чемпионы медальдары, Қазақстан Республикасының спорт шебері даңқы сынды жетістіктері бар. Дарынды жас акробатика қыздардың сымбаттылығының артуына оң әсерін тигізеді, дейді. Акробатика мен маған бұл спорт өте қатты ұнады. Бұнда қыздар жақсы көрінеді. Қыздардың әдемілігіне көмектеседі. Аптасына біз 7 рет дайындаламыз. Күніне 2 рет. Әлия Молдағұлова атындағы болашақ спортшыларды тәрбиелейтін білім ордасында бүгінгі таңда 74 қыз бала тәлім алуда. Олар акробатика, дзюдо, күрес, тіпті ауыр атлетика сынды спорт түрлерімен шұғылданады. Аталмыш отырыста архив мамандары жетістікке жеткен нәзік жандыларды шақырып сұхбаттасты. Болашағынан зор үміт күттіретін қыздар қиыны мен қызығы қатар жүретін спортпен барша жас буын өкілдерін шұғылдануға шақырды. Оқушылары бұл тек қана қарапайым оқушыларымыз, әр спорт саласындағы бүгін күні Қазақстанның осы басқа да Орта Азияның чемпиондары келіп отыр. Бұларды өз алып қойдым, бұл сапа жағынан еркін күрестен, акробатикадан біз бұларды шақырып отырған себебіміз қазіргі кезеңдегі мынау жастарды ғаламтардан көрі негізгі бұл спортқа, жалпы құралық спортқа негізгі насихат жұмыстарын жүргізу. 1959 жылдары іргесі қаланған мектептен осы уақытқа дейін спортта жұлдызы жанған чемпиондарды түлеп ұшқан. Олардың қатарында олимпиада чемпионы Серік Сапиев, мақтанышымыз Геннадий Головкин және Рио-де-Жанейро олимпиадасында күміс жүлдеге ие болған Эльмира Сыздықова сынды ел мақтаныштары бар. Аягөз Тұрсынбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті асыл аналар, мейірімді әжелер, әдемі арулар. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы сіздерді шұғылалы көктемнің тамаша мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтайды. Көктем мерекесі көңілдеріңізге қуаныш сыйлап, жүздеріңізге нұр шашсын. Әрқашан шаңырақтарыңыздың берекесі болып, үйіңізден жылылық кетпесін. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, жанұяларыңызға береке бірлік тілейміз. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттармен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.